Сәлеметсіздер ме? Сіздер Ахмет арнасындасыздар. Бүгін біздің кезекті корей тілі сабағымызды қазақ тілінде түсіндіруді жалғастырамын. Біз әдеттегідей сабағымызды тапсырма орындаудан бастаймыз. Алдыңғы сабақта біз болдымсыз сөйлемдерді өткен болатынбыз. Міне, мына жерде юко ши сурэл машойо. Юко сіз арақша іспе дейді. Аньо му машойо. Машиджи мутэйо. Жоқ, ішпеймін, яғни іше алмаймын. Екеуі де бот машойо мен машиджи мутэйо деген іше алмаймын деген мағынаны білдіреді. Бірінші сөйлем. Сукче таэссойо. Тапсырманың бәрін жасап қойдым ба дейді. Аньо сукчерэл мутэссойо. Немесе сукче мутэй. Аньо сукчерэл мутэссо. Немесе сукче хаджи мутэссо. Орёо. Яғни екеуінде де мағынасы бір жасай алмадым деген. Қиын дейді. Чируэн шие сеңіл патие кайо. Чируэннің туған күн патиіне парти вечеринка туған күн кешіне барасың ба дейді. Аньо муткайо или хаджи мутэйо. Папайо, яғни бара алмаймын дейді. Қолым бос емес. Міне, осы жерде қараңыздар, мутқада или джи мутада деген форманың қанша барғысы келіп тұрса да, просто бара алмайды ол, өйткені қол бос емес, басқа жұмыстары бар. Сондықтан бұл біздің желаниемізге қатысты емес, жасай алмаймыз деген кезде қолданатын форма. Оже йоңа пасайо, кеше кино көрдім ба дейді. Аньо йоңа поджи мутэссойо десеңіздер болады, немесе мутпассойо десеңіздер болады. Сонда пёгаусасойо, яғни көргісі келді, бірақ көре алмады, себебі билет болған жоқ. Ал енді бүгінгі біз үшінші бөлімге өтеміз. Бұл жерде particles, яғни жалғаулар. Міне, осынша 20 жалғау бар. Бүгін біріншісінен бастайтын болсақ, ига, яғни зат есімге ига қосылған кездегі жалғауды қарастырайық. Бұл нашига чуайо, яғни ауа райы жақсы. Бұл жалпы жіктік жалғау. Мына нәрсе қандай, мына нәрсе жақсы деген сияқты, яғни мен мысалы студентпін деп айтқан кезде мен қазақпын, пын деген сол мін пын, яғни жектік жалғауы ол осы ига деген. Енаре конжуга иссойо. Міне, бұрында яғни ханшайым болған дейді, яғни кім болған, ханшайым болған. Ханшайымдар болған. Чоги чежун шига вайо. Ана жақта чежун келе жатыр дейді. Яғни кім келе жатыр? Чежун келе жатыр. Негізі жігіттік жалғауға байланысты мен басқа да сабағым бар, соны тыңдасаңыздар болады. Енді бұл жерде бұл форма қай кезде жағынады? Бірінші жағдайда. Ол сөйлемде зат есім, яғни бастауыш екенін білдірген кезде осы ика жалғанады. Ол егер де дауысты дыбыспен бітетін болса, онда га жалғанады. Ал егер ол дауыссыз дыбыспен бітсе, сөздің түбірі онда имен жалғанады. Міне, чойль шига паңыл могойо, яғни кім, яғни бастауыш бұл жерде не ол? Чойль деген кісі нанды жеп отыр дейді. Яғни бұл жерде бастауыш чойль, яғни сол чойльді бастауыш екенін білдірген кезде біз сол иганы қолданамыз. Бұл жерде ши деген имен бітіп тұр, яғни дауысты дыбыспен бітіп тұр, сол үшін біз ганы қолданамыз. Куайри ному писайо. Фрукты жеміс өте қымбат дейді. Яғни бұл жерде біздің сөйлеміміздің бастаушы зат есімі ол жеміс. Сол именно жемістің бізде сөйлемде бастауыш екенін білдіру үшін біз оны сол иганы қолданамыз, бірақ мына жерде міне сөзіміздің түбірі л, яғни дауыссыз дыбыспен біткендіктен біз оған иді жалғаймыз. Сонда куайри ному писайо, жеміс өте қымбат. Енді бұл ига екінші жағдай қай кезде қолданады? Ол бір нәрсені білдіріп, мысалы мынанша заттың ішінде осы ғана деген нәрсені айтқан кезде, мысалы мынанша адамның ішінде осы адам ғана деген нәрсені айтқан кезде осы иганы қолданамыз. Мысалы нуга мшигл чунби халькоя, кім тамақты пісіреді дейді. Мысалы бес адам тұр дейік, оның ішінде кім тамақ пісіреді? Сол бір адамды білдіру үшін мысалы джунхо шига мшигл чунби халькоя, яғни джунхо деген кісі мырза шига тамақты дайындайды дейді. Яғни мысалы джунхо, кимхо, манхо деген адамдар болатын болса, именно сол джунхо жасайды тамақты дегенді білдірген кезде біз сол га иганы қолданамыз. Мысалы нуга анасойо, мысалы бізде мұғалімдер сұрайды, кім келген жоқ дейді да, сабаққа кім келген жоқ деп сұрайды ғой. Яғни сол мысалы 20 адам ішінде именно кім келген, келмегенін білдіру үшін юко шига анасойо, яғни юко деген кісі келген жоқ, сабаққа келген жоқ деген сияқты. Үшінші жағдай, яғни сөйлемде бір жаңа ақпарат болған кезде, жаңа ақпаратты білдірген кезде, соны біз иганы қолданамыз. Еннаре ханнамчага сарассойо.
кынамжанын айдыри түмөн сөз сою. Бұрында бір еркісі өмір сүрген. Ол еркісінің екі баласы бар еді деп айтқан кезде, мысал, жалпы, ол жерде бір кісі тұрған еді деген сол кісі туралы, яғни, сол жаңа ақпарат қой, енді біз ол кісіні бұрын тұрған білмейміз ғой. Сол кезде намджага, яғни, кім сол адамды айтқан кезде біз қолданамыз. Мысалы, чоги мину шига вайо. Ана жақта мину келе жатыр дейді. Яғни, оған дейін біз минудың келе жатқан білген жоқпыз. Бір кісі келе жатқан еді, бірақ оның кім екен білген жоқпыз. Яғни, сол жаңа ақпарат сол мину келе жатыр деген кезде, сол шек, осы иганы қолданамыз. Енді, мына сөздер дауысты дыбыспен біткен кезде ганы қолданамыз дедік, ал дауыссыз біткен кезде иді қолданамыз. Мысалы, чингу, мен дауысты мен бітіп тұр. Чингу га папайо, яғни досым бос емес. Хаккё, мына ё мен бітіп тұр, бұл да дауысты дыбыс, яғни ганы қолданамыз. Хаккё га какаойо. Джунхо, яғни о мен бітіп тұр, дауысты дыбыс. Джунхо га хаккё эсэ кунгуэйо, яғни джунхо мектепте оқып отыр дейді. Енді иді қашан қолданамыз? Сөз түбірі, яғни сөз дауысыз дыбыспен біткен кезде, мына мымен бітіп тұр. Сонзен ним деген мымен бітіп тұр. Ол дауысыз дыбыс. Сонда сонзен ними кига койо, яғни мұғалімнің бойы ұзын. Баң, мына жерде ыңмен бітіп тұр. Бұл да дауысыз дыбыс, яғни иді қолданамыз. Бани чагайо. Яғни бөлме кішкентай. Донсен, бұл да ыңмен бітіп тұр, дауысыз дыбыспен бітіп тұр. Значит, иді жазамыз. Донсени чигим чайо. Яғни құтап жатыр інім, сіңлім. Сөйлемдерді қарастырайық. Нуга джейсін чиео. Кім джейсін дейді, яғни мына жерде бір 10 адам тұр. Қайсысың джейсін деген сөз ғой. Енді сол чо сарами джейсін шиео. Мына анау адам, мына көрдіңіздер ма? 10 адам ішінде мысалы, бірнеше адам ішінде именно джейсіннің сол екенін білдірген кезде, яғни ана адам емес, анау адам емес, үшінші адам емес, төртінші адам емес, именно сол бірінші адамның джейсін екенін білдірген кезде, яғни сол адамды білдіріп сол екенін білдірген кезде біз иган қолданамыз деді. Сонда мына осы сөйлем сол мысалы. Одига апайы қай жерін ауырып тұр деді. Пега апайы. Яғни сізде мысалы қанша орган бар да? Бас, көз, мұрын, құлақ, ауыз, қол, аяқ та. Да, именно сол сіздің ішіңіз, яғни ішіңізді көрсеткен кезде пега, яғни пега апайы. Мысалы, или көзіңіз ауырып тұр. Нуни, яғни дауысыз дыбыспен біткен кезде иді қолданамыз. Нуни. Или мысалы паль, пари, немесе басыңыз ауырып тұр, морига апай, яғни сол қанша мысалы органдарыңыздың ішіндегі именно сол ауырып тұр дегенді білдірген кезде мына пега иганы қолданамыз. Нектайга мошиссойо. Кумапсында. Сенің галстугың әдемі екен дейді. Рахмет еді. Яғни мысалы оның қанша киімі бар да, ішінде костюм, шалбар киген, мысалы рубашка киген, сумкасы бар. Именно сол жердегі галстугы ғана әдемі болатын болса, яғни соны біз сол білдіріп айтқанымыз келген кезде, яғни соны белгілеп тұрып, соны нұсқап тұрып айтқан кезде, нұсқа, иә, мына нұсқаған кезде осы иганы қолданамыз. Мына жерде бір ескеретін жағдай. Га жалғанған кезде олар мынандай болып өзгереді. Мысалы на деген мен деген кезде ол нега болып өзгереді. Яғни нага емес, нега. Чо деген кезде чога емес, чега болып өзгереді. Нугу деген кезде ол нугуга емес, нуга болып өзгереді. Сонда нега, чега және нуга. Мысалы, дега личо дейо. Яғни мен, нега личо дейо. Мен Ричардмын дейді. Нага личо дейо емес, ол қате болады. Чега халькео. Мен жасайын дейді. Чога халькео емес, қате. Нуга чонсо хагесою. Кім жинайды дейді, тазлайды. Нугуга емес, нуга. Енді мына жерде тапсырма бар. Осы тапсырманы орындап, екеу екен. Соны жазып, білімдеріңізді нақтылап, бүгін осылай қорытындылаймыз. Жалпы бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Негізі осы жалғаулардың ішінде кәріс тіліндегі ең өте қарапайым жалғау да бұл ика, және келесі сабақта біз ынныңды өтеміз. Сол осы Кореяға келген шетелдіктердің, осы корей тілін үйреніп жатқан шетелдіктердің көбісі ига мен ынныңды ажырата алмайды. Екеуі мағынасы да бірдей, қолданатын жағдайлар да көбінесе бірдей. Бірақ мен сол келесі сабақта ига мен ынныңды қалай оп-оңай ғып ажыратуды сіздерге үйретемін. Қазақша жақсылап тұрып түсіндіріп беремін. Сондықтан келесі сабақты да асыға күтіп соны қарайсыздар деп ойлаймын. Үміттенемін.
Сонымен бүгінгі сабақ ұнаса, сіздерден лайк, комментарий күтетін боламын. Назар салып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.